7 поколений потомков. Жеті ұрпақ. 7 поколений. Бала, қыз. Немере, жиен. Шөбере, жиен шар. Шөпшек деген шар. Немене, көген шар. Жүрежат, көбең шар. Туажат, төбен шар. Единственное число. Вопрос от кого? Кімнен? Множественное число. Вопрос от кого? Кімдерден? Казахское слово «акпарат» не имеет формы множественного числа. Мен кімнен ақпарат аламын? Сен кімнен ақпарат аласың? Сіз кімнен ақпарат аласыз? Ол кімнен ақпарат алады? Біз кімдерден ақпарат аламыз? Сендер кімдерден ақпарат аласыңдар? Сіздер кімдерден ақпарат аласыздар? Олар кімдерден ақпарат алады? Единственное число. Вопрос от кого? Кімнен? Множественное число. Вопрос от кого? Кімдерден? Казахское слово «акпарат» не имеет формы множественного числа. Мен кімнен ақпарат аламын? Сен кімнен ақпарат аласың? Сіз кімнен ақпарат аласыз? Ол кімнен ақпарат алады? Біз кімдерден ақпарат аламыз? Сендер кімдерден ақпарат аласыңдар? Сіздер кімдерден ақпарат аласыздар? Олар кімдерден ақпарат алады? Единственное число. Вопрос с чего? Неден? Множественное число. Вопрос с чего? Нелерден? Например, Отан неден басталады? с чего начинается Родина? Отан отбасынан басталады. Родина начинается с семьи. Единственное число. Вопрос с кого? Кімнен? Множественное число. Вопрос с кого? Кімдерден? Например, с кого продолжается род? Ру кімнен жалғасады? Ру менен жалғасады. Ру сенен жалғасады. Ру сізден жалғасады. Ру одан жалғасады. Ру бізден жалғасады. Ру сендерден жалғасады. Ру сіздерден жалғасады. Ру олардан жалғасады. Рассмотрим другое значение вопроса «кого». Единственное число. Вопрос «кого». Кімнен? Множественное число. Вопрос «кого». Кімдерден? Например, сноха меня старше. Сноха старше кого? Меня. Менен? Меня. Сенен? Тебя. Сізден? Вас. Одан? Его. Одан? Ее. Бізден? Нас. Сендерден? Вас. Сіздерден? Вас. Олардан? Их. Жеңгем менен үлкен. Жеңгем сенен үлкен. Жеңгем сізден кіші. Жеңгем одан кіші. Інім бізден кіші. Әжем сендерден үлкен. Әжем сіздерден үлкен. Інім олардан кіші. Үлкен ұл. Старший сын. Ұл үлкен. Сын старше. Кіші ұл. Младший сын. Ұл кіші. Сын младше. Единственное число. Вопрос с кого? Кімнен? Множественное число. Вопрос с кого? Кімдерден? Менен? С меня. Сенен? С тебя. Сізден? С вас. Одан? С него. Одан? С нее. Бізден? С нас. Сендерден? С вас. Сіздерден? С вас. Олардан? С них.
Жеті атаның санағы менен басталады. Жеті атаның санағы сенен басталады. Жеті атаның санағы сізден басталады. Жеті атаның санағы одан басталады. Жеті атаның санағы бізден басталады. Жеті атаның санағы сендерден басталады. Жеті атаның санағы сіздерден басталады. Жеті атаның санағы олардан басталады. Единственное число. От кого? Кімнен? Множественное число. От кого? Кімдерден? Менен? От меня. Сенен? От тебя. Сізден? От вас. Одан? От него. Одан? От нее. Бізден? От нас. Сендерден? От вас. Сіздерден? От вас. Олардан? От них. Менен алыс. Сенен алыс. Сізден алыс. Одан алыс. Бізден алыс. Сендерден алыс. Сіздерден алыс. Олардан алыс. Единственное число. Вопрос у кого? Кімнен? Множественное число. Вопрос у кого? Кімдерден? Менен? У меня. Сенен? У тебя. Сізден? У вас. Одан? У него. Одан? У нее. Бізден? У нас. Сендерден? У вас. Сіздерден? У вас. Олардан? У них. Менен сұрайды. Сенен сұрайды. Сізден сұрайды. Одан сұрайды. Бізден сұрайды. Сендерден сұрайды. Сіздерден сұрайды. Олардан сұрайды. Местоимение «у меня» в казахском языке пишется по-разному. Минде – у меня, менен – у меня. Минде пишется в значении «где». Например, у меня все хорошо, у меня есть дом, у меня есть телефон, у меня грипп. Местоимение «менен» используется в значении источника. У меня спросить, у меня взять, у меня купить. Местоимение «у них» в казахском языке пишется по-разному. Оларда – у них, олардан – у них. Местоимение оларда используется в значении «где». Например, у них все хорошо, у них есть дом, у них есть телефон, у них грипп. Местоимение олардан используется в значении источника. У них спросить, у них взять, у них купить. По учебнику выполните задание «Проверь себя», задание от 1 до 8 и домашнее задание. Выучите наизусть 27 новых казахских слов и выражений.